Сәлем, сәлем, достар! Бүгін бізде суши пицца. Осындай заказ берді. Қазір қыздардың бәрі дастархан жайып жатыр. Әдемілеп. Вау! Күшті болып жатыр, иә? Вау, қазір көретін боламыз. Дәмін көретін боламыз қазір. Міне, менің Айзия. Тақырбас қызым. Мамасасын алып тастаған. Вот. Мынандай чикені бар екен, иә? Күшті екен. Ыстықтай болып тұр ғой, әдемі болып. Қарасаңыздаршы, достар, қандай күшті, иісі күшті шығып тұр, иә? Иә. Қазір ыстықтай қылып жейтін боламыз осындай суши пицца. Ал көреміз, дәмі қандай болатын. Вау, қазір бізде Қазына дәмін көрейін деп отыр. Қалай екенін көрейік. Дәмін көргіміз келіп жатыр барлығымыз. Вау, күшті екен, иә, ыстықтай. Жеп жылы. Ал, Іңкәр, сен же. Потом Дәмін Тимур, көр. Райана, мен. Е, кәдір, Тимур, сен де біреуін ал. Пицца. Достар, біз Пиццадан неден? Пицца жейсің ба сен? Ал, білмеймін. Пицца же. Райко, сен не жейсің? Мен де пицца жеймін. Вау, пицца жейін деп жатыр, достар. Мен де. Қандай екен дәмі, күшті ма екен? Қазір Кәусар да суши жейін деп жатыр. Вау! Ей, Қазына, че то сенің түрің өзгеріп кетті ғой, не болып қалды? Ей, Қазынаға не болды? Іңкәрдің де басы ауырып жатыр. Өлі! Ей, Қазына! Қазына, не болды? Ей, өлі! Мына түріне не болған? Түрі бозарып кетті. Өлі! Іңкәр де талып қалды ғой. Іңкәр! Іңкәр! Өлі! Ей, не болып қалды? Өлі, Райкош! Масқара, не болды? Темірлан, сен де талып қалма. Өлі, мына сонда суши пиццадан біз сонда уланып қалдық па? Не болып қалды өзі? Кәусар, сен де басың ауырып отқан жоқ па? Өлі, ей, Кәусар! Ей! Мәссаған, не істеймін, достар? Бәрі талып қалды. Мына пицца че-то улы, улы пицца мен суши екен ғой. Біз енді не істейміз? Қыздар, тұрыңдар. Ей, Қазына! Іңкәр, Раяна! Азико, не істейміз? Тұр де бол, тұр де! Тұр де! Ағаға тұр де бол! Не істейміз енді? Азико екеуміз ғана қалдық қой, достар, не істейміз? Ей, мына че-то пиццаның астында хат тұр ғой. Не деп жазылған ана хатқа? Мә, достар, мен қорқып жатырмын. Бір өзім еще қап кеттім мен. Уайымдамаңдар, қастарыңдамын деді. Мәссаған, енді не істедік, Азико? Сен ана қолыңда пиццаңды жеме, махма? Айзия! Айзия! Ей, мыналар сөйлейін деді ғой. Кәусар, Қазына, ойбой, су дейді ғой, мен онда су құйып берейін ана кока-коладан. Масқара. Мына коладан құйып берейін аларға. Мүмкін, қазір оянатын шығар. Кәусар, Кәусар. Ма, суды іш. Сендерге не болды? Мені қорқытып жүрдіңдер ғой. Мен қорқып кеттім. Аналарға да берші, бәріне бір біреуден беріп шықшы. Не болды? Жақсы болып қалдың ба? Иә. Қазынаға да берші. Қазына, іш. Барлығына не болды? Білмеймін. Бәрің біртіндеп талып қалдыңдар ғой, мен жүрегім ұшып кетті ғой. Өлі, бәрі су, су деп жатыр, беріңдерші. Қазына, қалай, жақсы болып қалдың ба? Ма, біз талып қалдық па? Мә, мына сонда біз суши пиццадан уланып қалдық па сонда? Ақшаның барлығы ауаға кетті ма сонда? Раяна, қалай, жақсы болып қалдың ба? Мә, Темірланға беріңдерші. Темірлан тұрғызып ішкізсе, тұрғызып, төгіліп қалмасын. Ойбой, Айзеке жүрегім. үстіне отырып. Мә, сендер мен жаман жүрегім қорқытып жүрдіңдер ғой. Қалдық па? Иә, сендер талып қалдыңдар ғой. Жедіңдер да, сразу талып қалдыңдар. Мә, мен жаман қорқып кеттім. Қалай, жақсы болдың ба, Кәусар? Иә. Не болды Жаңадан сонда? Қарағанда жақсы болып қалды. Сендер Ана сонда тамағымызды кәдімгідей ашытып жіберді. Иә, ашып кетті. Сонда біз талып қалғанда не Біз істедік? сонда Айзия екеуміз қорқып кеттік қой. Айзия да ағасына «Тұр, тұр», – деді. Сендер тұрмай жаттыңдар ғой. Біз қорқып кеттік жаман. Сушиді жемей ақ қояйық. Иә, суши Иә. пиццаны жемей ақ қойыңдар. Иә. Өлә, жаман қорқытып жібердіңдер ше. Енді жемей ақ қойыңдар суши пиццаны, жарай ма? Мә, жаман біз Айзия екеуміз қорқып кеттік қой. Айзия, сен қорықтың ба? Қорықтың ба? Айзия, сен қорықтың ба? Жаман қорқып кетті, қарасаңдаршы, көзі жасаурап кетті. Ағасын уайымдап кетті ол, ағасын ұрып ұрып жіберді, «Тұр, тұр», – деп. Мен Қазына, сен ше, жақсы болдың ба? Жаман түрің бозарып кетті ғой сенің. Ауырып тұрған жоқсың ба? Қазына, ауырып тұрсың ба? Сен жемей ақ қойшы енді суши пицца, мақұл ма? Ауырып тұрсың сен. Кәусар, сен ше? Жақсы болып Нормально болып қалдың ба? Қарағанда. Өлә, мен жаман жүрегім шорт жібердіңдер ғой. Ашып жіберді. Сен ше, Раяна? Тамағым Е, тәп тәуір жағына билеп жүрдің ғой сен. Қалай талып қалдың сен? Мазам болмай. Пицца жедің ба сен? Бетіне қарап қарап қосқан. А, сен пицца жеп талып қалдың ба сонда? А, мә, не істейміз енді? Еще мынандай хат жазып жіберіпті, қараңдар. Уайымдамаңдар, қастарың. Қастарындамын. Иә, оны кім жазу мүмкін? Кім жазды? Кім жазды? Мен де тұрған жоқ па? Сонда бізді аңдып тұр ма, не? Мәссаған, бізге біреу жазып Оны мен жіберіпті. жаздым. Ей, маған біреу жазған. Не деп? Не деп жазыпты? Жақында мен сендерді өлтіремін дейді. Бізді сонда өлтірмекші ма? Бізді улы пицца мен сушимен өлтірмек болды ма? Иә, абайлаңдар, абайлап жеңдер ендігіде, мақма. Суши пиццаны жей бермеңдер, мақұл? Уланып қаласыңдар. Оны қанаушы жақсы көреді. Мына бетіне қап-қара қосқан ғой. Мә, достар, достар, сіздерге де осындай қайталанатын болса, білмеймін мен. Азия мені ойында. Иә. Иә, сенде Айзия жаман уайымдады ғой сендерді. Ағасын ұрды ғой, «Тұр, тұр», – деп. Сен білесің ба оны, Темірлан? Жоқ, біз Білесің ба, білмей байқамадық. қалдың ба сен? Қалдық қой. Біз де білмедік ұйықтап жатқан кезде. Иә, алдында біз Кәусар екеуміз жүрегіміз ұшып кеттік та сендер талып қалған кезде. Сосын Кәусар да талып қалды. Мен, Айзия екеуміз жаман қорқып кеттік қой, иә, Айзия? Айзия, сен қорықтың ба жаман? Мен әлі түртіп. Мама, қолымыздан даже жаққанмын сап-сары. Ал онда, достар, достарға не дейміз онда? Достар, абай болыңыздар. Иә, мынандай хат келсе, алмаңыздар, оқымаңыздар, иә, жәлдегде хат келсе. Ал осымен видеомыз аяқталды. Пока. Пока, пока. Вот бітті.